Мен блогер Морсел және осымен, достар. Достар, ё-моё. Ёшкин. Ақша жатыр мына жақта 5000 теңге. Мәссаған. Енді, достар, мен бүйтіп андай арал таппай жүрмін, және де бұл андай ауылдағы өмір, бірінші серия, енді арал таппай жүрмін. Достар, арал! Тез тез жүзейін енді. Тез тез. Тез тез жүзейін. Қарным қатты ашып отыр. Давай, кеттік, кеттік. Анау сары киген адам тұр. Сары киген. Ей, адам. Ей. Ей, адам. Ей, Мен құтқарыңызшы. Кел, кел, мына жақпен жүр. Жарайды. Мына жақпен жүр. Ух. Мен таныс. Сен қайдан келатсың? Неғып суда жүрсің? Мен негізі бір андай Канада деген жерде тұрдым да. Сол кезде бір уақытта бір адам дәрі шығарам, андай не, ол мен адамдар үлкен болып кетеді деп андай не істеді да, дәрі істеді да, бір адамға бергенде ол құбыжыққа айналды да, сондай біреуді ол да тістесе, ол тағы да сондай құбыжыққа айналады екен. Сосын барып мен андай не, соны білген соң қашып кеттім. Сосын суға түстім да, біраз күн болды, қарным да ашып жатыр, андай не. Сол мына ақшаға ше, мына ақшаға маған бір үй бересіз ба? Иә. Қай үйді? Тура сол артын қасында Мынау ма? жанында тұрған, иә. Болды. Ух, йо, достар. Мәссаған, мына заттың бәрі бар екен енді. Енді сол енді кеш болып жатыр. Йо, сіз милициясыз ба? Иә, осы районның милициясымын. Молодец, молодец. Енді мен осы үйде қонып жүре беремін, иә? Мхм. Сіз осы жақта бір ақ адамсыз ба, не? Жоқ, ана жерде бір апай тұрады. Хо, міне мына жақта жүр ғой. Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсіз бе? Сен бұл ауылда қайдан жүрсің? Қалай келдің? Мен андай қаладан зомби, ой, құбыжықтардан қашып келдім. Сіздер жаққа ондайлар келмей ма? Жоқ, біздің ауылда тек қана 2 ақ адам болып тұратын еді. Енді 3 адам болатын боламыз. Енді андай сіздерде андай қорғанатын заттар бар ма? Иә. Ух, жарайды онда, сау болыңыз, азанда кездесеміз. Сау болыңыздар. Сізде тамақ бар ма? Тамақ бар. Сен тұрып жатқан үйде ана адамдар тұрған, 2 адам тұрған. Сол 2 адам көшіп кеткен. Соның үйін ішіндегі заттар ала бер. Болды, рахмет онда. Сау болыңыз. Сау бол. Апай, сау болыңыз. Сау болыңыз. Енді достар. О, көп зат бар екен. Жатамыз, жатамыз. Жарайды. Ма, бұл жақта достар андай заңмен жатады екен. Жарайды, онда ұйықтайын. Енді ұйықтайын. Достар, енді андай таң атты. Бет қолым жуып алайын. Оппа, оппа. Енді Подъем, подъем. О, көрші, Тұрамыз. қалайсыздар? Тұрамыз, тұрамыз. О, енді. О, тұрдық. О, жаңбыр жауып отыр. Үйлеріңізге кіріңіздер. Ағай, ағай. Ағай. Менің үйім мына жерде тұрыңдар, болмаса. Ағай, ағай. Ау. Мына огородты ала берсем бола ма? Иә, ала бер. Сол, О. мына үй, сен көшіп кеткен үйдікі еді ол да. Шынымен. Сіздерде Олар бай сияқты еді бірақ. Осы ұнамады ғой оларға бірақ. Кет, мына навестің астына түсір. Бәсе, сіздерге де сондай нелер берген шығар, иә? Жарайды онда. Жаурап кетіп едім. Мына жерде О, тұрып сөйлесейік. мынау сіздердің, мынау не сонда? Дәу үй ма не? Жоқ, біздің малқора. Осы екі үйді Мә. жинаған. Ё-моё, күшті екен, иә? Иә, екінші этажында сабан жиналған. Сіздер маған үй мен ненің документін бере аласыздар ма? Иә. Бізде документтер өзінің ішінде болу керек олар. Мен онда Қалдырып кеткен ішінде болуы мүмкін. Сандықтарын онда қазір көрейін. Иә, көр. Саған бердім. Ha, болды, алдым. Міне, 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 алдым. Ё-моё, қазір тексеріп алайық. Аха. Аха, болды, рахмет сіздерге. Көп-көп рахмет енді. Енді достар, осы ауылдағы адамдар өте жақсы екен. Күшті екен енді. Ё-моё. Біз жылда ана охотаға шығамыз, шығасыз ба? Андай бір бәле деп жатыр, барып келейін. Ау, ау. Біз жылда охотаға шығамыз, шығасыз ба? Қазір. Иә, шығам. Оружие бар ма? Оружие бар. Андай үйде, иә? Иә. Енді мен үйді барып көрейін енді. Көп зат бар екен осы жақта. Чё-то. Міне. Достар, еба, оружие бар ғой. Күшті екен енді оружиялары. Енді андай мылтық бар. О, достар. Оғы бірақ сәл аз екен. Жарайды, бірақ бола береді. 11 оқ. Ну, болады. Енді бұл заттарын алып алдым. Достар, тоқтаңыздаршы, мен андай қазір сундукты көрейінші. Көп зат бар екен да. Мен андай, о, бар екен ғой, қармақ бар екен енді мен. Енді мына жақта отырып алайық та. Хоппа, балық аулайық. О. Енді достар, бұл ауылдағы өмір бірінші серия. Мынандай. Мынандай достар, мынандай балық жеуге болмайды. Бұл улы балық, андай жеуге болмайды оны. Андай біз оқу оқып жүрген кезде бізге үйреткен. Оппа. О, бірінші. Ағай, қарныңыз ашты ма? Жоқ. Мен тамағым бар үйде. Айтпақшы, сенің тамақ ішетін жерің жоқ айтпақшы, иә? Иә. Ол үйде тамақ. Тамақ ішетін болсаңыз, менің үйіме келіңіз. Сіздің үйіңізбен танысып шықсам бола ма? Жүріңіз, кеттік. Кеттік онда. Енді. Мынау, достар, мынаны мен үй деп қалдым мен бағана, қоран. Міне мынау кіреберіс жер. Мынау қол жуатын жер. Кіріс, иә. Аха. Ал мынау мен жататын жерім. Бір өзім тұрам. Ал мына жаққа кіресіз. Мә, мынау зал ма? Холл ма? Ал мына жақ зал. Ой, болды. Ё-моё, телевизорыңыз дәу екен ғой. Иә. Менікі бірақ кішкентай, бірақ бола береді. Енді мен оқу оқығам, телевизор жөндейді дейтін сондайлар. Жөндей аласыз ба телевизор? Иә. О, жақсы болды ғой. Ноутбук андай. Көп нәрсе жөндей аламын енді. Андай, сол жақта, сіздер бұл жақта қашадан бері жүрсіздер? Енді, сіздер бұл жақта қашаннан бері жүрсіздер? Біз бұрында қалада тұрғанбыз. Сөйтіп қаладағылар бізді кедейсіңдер деп қуып жіберді. Мен бұл жерде бұрында бір өзім тұрғам, одан кейін бір ана жақтағы ауылдан ана апай келді. Енді жарайды енді мен. Апайдың келгеніне 3 жыл болып қалды. О, достар, көп жыл бұрын кепті. Хоппа дейік та. Мына огород жинап алайын. Оппа. Отыратын әңгімелесетін болсаңыздар, мен бастырмама келіңіздер, отыратын жер бар. Енді. Хоппа дейік та. Мен кеттім үйіме, достар. Ой, бүйтіп андай, ё-моё. Енді достар, мына жақтың бәрі андай құм екен енді. Андай қазып жат. Достар, мынау не? Чё за фигня? Достар? Ой. Ё-моё, достар. Мына жақта кофе көп қой. Кофені қандай адам жасырады қоғама? Бірақ, ё-моё, мен кофе сатумен айналысайын ба? Жоқ, бірақ тегінге бере берем. Өйткені андай бұл Апай, жақта маған қармақ берің. Оппа. Ё-моё, достар. Көп қой. Енді жарайды. Ағай. Қазір, достар, мен бүйтейін да. О, мына жақта еттер бар екен. 3 ет алайын. Міне. Бұл 3 ет. Аха, міне. Енді достар, сол енді ауылдағы өмір. Новый серия бұл енді жаңадан шыққан. Алдым. Енді каналдарға барып қайтайын. Ағай, полиция ағай. Атыңыз кім болады? Менің атым Аза. Апай, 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 апай. Сіздің атыңыз кім болады? Менің атым Аяулым. Менің атым андай блогер Марсель болады. Ағай, полиция ағай. Ау. Жүріңіз сіздің үйіңізге, мен кофе андай дайындап едім да, шик. Мен қазір барып Стейкпен. алып отырмын. Сіз барып іше беріңіз, қазір барамын. Аяулым апайға айтайын мен. Аяулым апай. Ау. Қаяқтасыз? Мен аяқтамын. Ё-моё. Мынау үйінде ма? Жоқ, жоқ, анау не малдар тұрған жақтан бері қарап жатыр. Мына қарап тұрсаңыз маған. Міне, міне, міне. Досыңыз қайда? Мынау не тағы? Тоқтаңыз. Қашыңыз сіз. Тоқтаңыз, менде оружие бар. Бұндай жағдайда ешкіммен бірге. Қашыңыздар, мен милициямын. Мә. Ей, ей, ей. Болды. Болды. Бәрекелді, сен мықты екенсің. Иә, мен андай бокс, тайфундаларға қатысқам. Біз қатыспағанымызға көп болды. Қалада жүргенімізде негізі біз де қатысқанбыз. Бірақ мен қатыспағанымызға мен қатыспағаныма 5-6 жыл болып қалды. Мен қазір, бірақ бұл жақта техника деген жоқ екен, достар. Апай, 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 апай. Сетте жоқ шығар. Жүріңіз, мен стейкпен не дайындап едім. Ағайдың ішінде, ой, ағайдың үйінде андай не ішіп жеп алайық, кеттік, жүріңіз. Иә, енді ағайға барайын. Ағай, ағай. Ой, андай естімей жатыр, достар, өйткені үйінің ішінде жүр екен. Барып келейін. Ағай қаяқта өзі? Ағай. Кіре бер. Міне. Мен сізге бір мынандай стейк и мынандай кофе. Апай да келеді. Оға дейін жеп алайық. Мына апайдың тамағын бүйтіп қоя салайық столға. Қарным тойып қалды. Иә, қант салып алып келдім енді апайдікін бүйтіп. Енді, ой. Кофеңіз, жарайды. Маңыз, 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 маңыз. Маңыз. Стейк пен кофе. Иә, сау болыңыз. Маңыз, сіз стейк пен кофеңізді жемепсіз. Енді, достар, мыналарды бүйтіп қояйық. Мына үйдің документі. Енді, сіз мыналарды неғып тастап кетіп барсыз? Қарным тоқ. Ой, қай жақпен шығатын еді өзі? Мына жақ екен. Достар, сіздермен болған блогер Марсель. Барлықтарыңызға пока-пока.